Мен Қасымжан Елнұр Қабыланбекұлы, Алматы қаласының тумасы, 1999 жылы 28 мамырда дүниеге келген. Мен Қасым Жомарт Тоқаевтың президент болуына, кезектен тыс сайлауына және сайлануына түбегейлі қарсымын. Ассаламу алейкум, қазақ елі. Мен Қазақстан азаматы Арым Ұлы Арнис Шымкент қаласының тұрғынымын. Мен 2022 жылы 20 қарашада болатын кезектен тыс президенттік сайлауға қарсымын. Біз Тоқаевты, қазіргі президент Тоқаевты сайлаған жоқпыз. Ешкім оны сайлаған жоқ. Оны Назарбаев өз орнына қойып кетті. И ол өзі сол Назарбаев сияқты қайтадан кезектен тыс екінші кезекке өзін сайлағысы келіп отыр. Мен бұған түбегейлі қарсымын. Мен Сағындықова Гүлнар, Қызылорда қаласы тұрғыны, кезектен тыс президенттік сайлауға қарсымын. Нағыз Отан Жұрт партиясын қолдаймын. Мен Қазақстан азаматы Оразымбет Батырбек Қантайұлы. Тоқаевтың кезектен тыс сайлауына өткізуіне қарсымын. Және Ата Жұрт партиясын қолдаймын, және мүшесі боламын. Мен Есен Амандық Аманғалиұлы, 1966 жылы туғанмын, Атырау облысының тұрғыны. Мен осы мәлімдеме бергім келіп тұр, мынау мерзімінен бұрын қарашаның 20-сында болатын сайлауға қарсымын. Қарсы боласа, еще дауысымды бұрында да берген жоқпын, қазір де бермеймін. Сайлауға қарсымын, соны білдірейін деп отырмын. Ассаламу алейкум, қазақ елі. Менің атым Серікбек, әкем аты Райхан, Шығыс Қазақстан облысы, Өскемен қаласы, 28-ші микрорайон, Кербаға 27-ші үйде тұрамын. Мен осы жолғы сайлауға түбегейлі қарсымын. Мен Жарасып Махмұт Төлепбергенович, 1958 жылы туылған Қазақстан азаматы. Мен сайлауға қарсымын. Ата Жұрт партиясын қолдаймын. Ассаламу алейкум, қазақ елі. Мен Шариф Фардақ Серікұлы, Қазақстан азаматымын. Мекенжайым Атырау қаласы, Балықшы микрорайоны, Айнашбай Жігітов көшесі, 84-ші үй, 43-ші квартира. Мен мезгілсіз өткізетін сайлауға қарсымын, президент сайлауына. Мен оған қатыспаймын. Мен Ата Жұрт партиясын қолдаймын. Мен Өмірзақова Айгүл Әбдіханқызы, Қазақстан Республикасының азаматымын. 20 қараша 2022 жылы болатын мерзімінен тыс сайлауға қарсымын. Тоқаевтың тағы да президент болуына қарсымын. Мен Ата Жұрт партиясының мүшесімін. Ата Жұрт партиясын қолдаймын. Ассаламу алейкум, қазақ елі. Мен Тағайбек Сәрсенбекұлы, Қазақстан Республикасының азаматымын. Алматы облысында тұрамын. 20 қарашада болатын кезектен тыс заңсыз сайлауға қарсымын. Және мен қатыспаймын. Ассаламу алейкум, қазақ елі. Менің аты жөнім Берікбол Мұратұлы, Қазақстан Республикасының азаматымын. Ата Жұрт партиясының мүшесімін. Тұрғылықты жерім Абай облысы, Бесқарағай ауданы Южная көшесі 1-ші А үйде тұрамын. Мен үстегі жылы 20 қарашада өткелі жатқан себепсіз, заңсыз кезектен тыс сайлауға түбегейлі қарсымын. Ешқашан сайлауға қатыспаймын, дауысымды ешкімге бермеймін. Мен София Сақадырқызы, заңсыз президент сайлауына қарсымын. Мен Тасқын Құдайбергенұлы, келесі кезекті заңсыз президенттік сайлауға қарсымын. Бүгін 22 қазан 2022 жылы. Мен Қалабаева Сындар орынбасар қызы, Қазақстан азаматымын. Шығыс Қазақстан облысының Глубокое ауданының тұрғынымын. Осы 2022 жылғы өтетін кезектен тыс мезгілсіз президенттік сайлауына қарсылық білдіріп, оған қатыспайтынымды және өз даусымды ешкімге бермейтінімді жариялаймын. Мен Өтешов Ардақ Бейбітович, Қазақстан
азаматымын. Шығыс Қазақстан облысының Глубокое ауданының тұрғынымын. Осы 2022 жылы болатын кезектен тыс мезгілсіз президенттік сайлауына қарсылық білдіріп, өзім соған қатыспайтын және өзімнің дауысым ешкімге бермейтінін жариялаймын. Бүгін 22 қазан 2022 жыл. Ассалауму алейкум, қазақ елі, қазақ жұртым, алаш жұрты. Мен Мыңжанов Мейрам, Түркістан қаласының тұрғыны. Мына алдағы қараша айында болатын 2022 жылы 20 қарашада болатын кезектен тыс президенттік сайлауға түбегейлі қарсымын. Мен бұл сайлауға қатыспаймын. Мен Тоқаевқа дауыс бермеймін. Бергенде емеспін. Тоқаев менің президентім емес. Мен қазақ халқына жақсылық, амандық, тыныштық тілеймін. Қазақ елім әрдайым аман, амандықта, жақсылықта болуына тілектеспін. Елім, жерім, ұрпағым аман болғай. Келешегіміз мықты болғай. Қазақ елі мықты, күшті, қуатты мемлекет болуына тілектеспін. Біздің сондай жігіттеріміз бар, мықты да, сауатты да, әрі іскер, ісмер жігіттеріміз бар. Сол жігіттердің қазақ еліне президенттікке түсуін қалаймын. Аман болыңыздар, қазақ елі, қазақ жұрты. Амандықта, жақсылықта кездесуге Алла нәсіп етсін. Мен Қазақстан Республикасының азаматымын. Азаматшасымын. Менің атым Маликова Макира. Мен мынау кезектен тыс болып жатқан сайлауға қарсымын. Мен Қазақстан азаматы Шағангүл Мақсұтханқызымын. 20 қарашада кезектен тыс өтетін президент сайлауына қарсымын. Мен Қазақстан Республикасының азаматшасы Шабданова Гүлнұр. Мен алдағы кезектен тыс сайлауға қарсымын. Ассалауму алейкум, қазақ елі. Мен Ахметов Сабыржан, Қазақстан Республикасының азаматы, Алматы облысы Байсерке селосының тұрғыны. Мен алдағы өткелі жатқан заңсыз сайлауға қарсымын. Мен Алматы қаласының тұрғыны, Атажұрт партиясының мүшесі Нұрмова Рая. Ертең 20 қараша күнгі кезектен тыс сайлауына, Тоқаевтың кезектен тыс сайлауына қарсымын. Мен Қазақстан Республикасының азаматы Еркін Нұржан, Алматы тұрғыны, нағыз Атажұрт партиясының мүшесі. 20-ші, алдымыздағы 20-ші қарашада болатын Тоқаевтың кезектен тыс сайлауына қарсымын. Ассалому алейкум, қазақ елі. Мен Үсіпұлы Оңғарбек, Қазақстан Республикасының азаматы. Алдағы өткізілетін кезектен тыс сайлауға түбегейлі қарсымын. Өз басым дауыс бермеймін. Ассаламу алейкум, қазақ елі. Мен есімім Байжанов Мырзахан. Шымкент қаласында тұрамын. Мен кезектен тыс өтетін сайлауға байкот жариялаймын. Және Қасым Жомарт Кемелұлының президент сайлауына қарсымын. Мен Қанатбай Төлеш Іздібайұлы, Атырау облысы Жылай ауданы Құлсары қаласы тұрғынымын. Атажұрт партиясының мүшесі ретінде мәлімдеймін. Кезектен тыс болатын президенттік сайлауға түбегейлі қарсымын. Қасым Жомарт Тоқаевтың сайлануына және басқа да кандидаттарға ешқайсына да дауыс бермеймін. Менің аты жөнім Қабылбек Фәрида.
Jambıl Ауданы Кәрбаев ауылының тұрғынымын. Мен қазіргі кезектен тыс сайлауға қарсымын. Дауысымды бермеймін. Ата жұрт партиясының нағыз мүшесімін. Мен қоғам белсендісі Марат Байгулин шығыстан алдағы келе жатқан кезектен тыс жалған сайлауға қарсымын. Мен Дүйсебек Райымбекұлы 20-ші қарашада болатын кезектен тыс президент сайлауына қарсылық білдіремін. Бұл конституциямызға қайшы. Атажұрт партиясына қолдаймын. Мен Жәмет Молдабек, Қазақстан Республикасының азаматымын. 1957 жылы туылғанмын. Мынау кезектен тыс болып жатқан сайлауға қарсымын, түбегейлі қарсымын. Және де бүкіл қазақстандықтарды осы кезектен тыс жасап жатқан Тоқаевтың сайлауын қолдамауға шақырамын. Себебі қаңтарда қазақтың қанын судай ағызған қанішер президент болуға лайықты емес. Мен ата жұртқа мүше боламын және бүкіл қазақстандықтарды ата жұртқа мүше болуға шақырамын. Саламатсыздар ма? Қазақ елі. Мен Қазақстан Республикасының азаматы, Шымкент қаласының тұрғыны Аралбаева Гүлнарамын. Мен алдымызда келе жатқан 20-ші қараша 2022 жылы өтетін сайлауға қарсымын. Сол үшін мен сайлауға қатыспаймын, ешкімге дауыс бермеймін. Мен Хамза Құсайынұлы Тоқаев президент болуына қарсымын. Ол 30 жыл өсірген ұры Назарбайдың қуыршағы. Мен Ыбырайым Мырзабек, 62 жылы 1 май. Алда келе жатқан Тоқаевтың заңсыз сайлауына қарсымын. Сайлауға бара алмаймын. Ассаламу алейкум. Мен Мейрамғали Лұқпанұлы Имашев, Семей қаласынанмын. Тоқаевтың бұл кезектен тыс сайлауына қарсымын. Мен ешқашанда Назарбаевқа да Тоқаевқа да дауыс берген емеспін. Атажұрт партиясын қолдаймын. Мен Балнұр Мейрамбекқызы, Семей қаласынанмын. Қасым-Жомарт Тоқаевтың кезектен тыс сайлауына қарсымын. Атажұрт партиясын қолдаймын. Мен Ақбаев Нұрбай Қайыпұлы, Қазақстан Республикасының азаматымын. Шымкент қаласының тұрғынымын. 2022 жылы 22 қарашада болатын кезектен тыс президенттік сайлауына қарсымын. Сайлауға бармаймын. Ассаламу алейкум қазақ елі. Мен Қазақ Республикасының азаматы Сейіт Нұрсұлтанұлымын. Ақмола облысы Ақмола қаласының тұрғынымын. Мен өз еркіммен Атажұрт партиясына мүше болуға өтініш етемін. Армысыздар қазақ елі. Мен Қазақстанның азаматы. Алда келе жатқан сайлауға Тоқаевтың заңсыз сайлауына қарсымын. Тоқаевты қолдамаймын. Мен Екеев Ғабит Дұғызинұлы. Қызылорда облысының тұрғынымын. Жаңағы 20-ші қарашада болатын президенттік сайлауға түбегейлі қарсымын. Мен Қазақстан Республикасы Жетісу облысы Ескелді ауданының тұрғыны аты жөнім Әділбек Жікейұлы. Мен мына алда келе жатқан кезектен тыс болатын сайламға түбегейлі қарсымын. Өз дауысымды бермеймін. Себебі бұл сайлам заңсыз. Мен Қазақстан Республикасының азаматы, Қызылорда облысының тұрғыны Құлсымақ Теуірек Ерғалиұлы. Тоқаевтың 20-ші қарашада өткізем деп отқан кезектен тыс заңсыз сайлауына түбегейлі қарсымын. Мен Қазақстан Республикасының азаматы, Ақмола облысының тұрғыны Бихан Жұмахан кезектен тыс сайлауға қарсымын. 2022 жылы
20 қарашада өтетін түн сайлауға қатысатын үміткерлердің ешқайсысына дауыс бермеймін. Сайлауды заңсыз деп санаймын. Ата жұрт партиясын қолдаймын. Мен Маңғыстау облысы облысының тұрғыны Қожахмет Оразбаевпын. Мен ертеңгі 20 қарашадағы кезектен тыс сайлауға қарсымын түбегейлі. Мен Қазақ Республикасы азаматы Қожахмет Байқоңыр қаласының тұрғыны. Мен кезектен тыс Тоқаевтың кезектен тыс сайлауына түбегейлі қарсымын. Дауысымды бермеймін. Мен Қайымбетов Нұрлан, Қазақстан азаматы. Мен кезектен тыс болатын президент сайлауына қарсымын. Және Ата жұрт партиясын қолдаймын. Мен Қазақстан Республикасының азаматы Қажетқызы Дария. Осы жылдың 20 қарашасында өтетін заңсыз президенттік кезектен тыс президенттік сайлауына қарсымын. Және де сол сайлауға қатыспаймын, даусымды бермеймін. Тоқаевтың президент болуына қарсымын. I'm a citizen of Republic Kazakhstan. And I'm again the president election in our country, which will be in this year in 20 of November, because there is no democracy in our country.